Kadırlı kızılordalılar, jerlestir. Bugün tanda obus boyunca indet yuqtırgan okustar sanı 151'ge jetti. Kızılorda kalasında 24, Şiyeli 61, Janqorgan 30, Sırdarya 26, Karmakşı 4, Aral 4, Kazal 2, Jalpı 767 adam stasyonarlık karantinde, 1470 adam üy jagdayında karantinge alıngan. Bugünge deyin Kızılorda oblısında 29 naukas jazılıp çıktı. Onun 6-ау Kızılorda kalasından, Janqorgandan 16 adam, Şiyelden 4-ау, Karmakşıdan 3-ау. Jalpı Kızılorda kalasının audandarı boyunca 46 toskaul bekettere koyulup, barınça okşolo jumıstarı jürgülüp jatır. Korğanıs ministerliğinin askeri bölümünmen birge 6600'dan astam şarşı metr aumakka dezinfekciya jumıstarı jürgüzüldü. Үндеттен күресуге 3000-ға жуық медицина, 450 полиция, 350 әскери қызметкерлер жұмылдырылған. Сонда қазіргі таңда төтенше жағдай кезінде жұмыс жасауға құқығы бар ұйымдардың қызметкерлеріне және көлік құралдарын тіркеу мәселелері бойынша да жұмыстар жалғасуда. Құрметті жерлестер, айта кету керек, Қызылорда облысының бас мемлекеттік санитар дәрігерінің 2020 жылғы 18 сәуірдегі 10-шы қаулысы шықты. Осы ретте тұрғындар арасында неге қайта-қайта қаулы шыға береді деген пікірлер айтылды. Бұл осыған дейін шыққан 7-ші, 8-ші, 9-ші қаулылардың күшін жойып, барлығы бір қаулыға жүйелендірілді. Ондағы негізгі өзгерістер 2020 жыл 1-ші мамыр сағат таңғы 7-ге дейін карантиндік режимдегі шектеу тыйым салу шараларын ұзартылды. Жәрмеңкелердің азық-түлік емес тауарлар базарларының автомобиль, киім-кешек, мал базарларының жұмысы тоқтатылды. Коронавирустың 5 және одан жоғары дағдайы тіркелген ауылдық елді мекендердің барлығы оқшауланды, қоршауға алынды. 65 жастан асқан азаматтарға, 18 жасқа толмаған балалар мен жасөспірімдерге үйден алып жүретін адамсыз шығуына тыйым салынды. Міне осы уақытта шыққан қаулы. Құрметті жерлестер, ендігі кезекте осы атқарылып жатқан барлық шаралардың ақпараттандырылу барысына тоқталып өтуді жөн көріп тұрмын. Себебі тұрғындар арасында ақпарат жоқ, неге алдын ала ескертпейді деген пікірлер жиі естіледі. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес COVID-19 коронавирус инфекциясының тарауына байланысты 10 жұмысшы топ жүйелі түрде жұмыс жасауда. Соның бірі бұқаралық ақпарат құралдарымен жұмыс жасау тобы. Топ жұмысын облыс ішкі саясат басқармасы үйлестіреді. Бүгінгі таңда республикалық, облыстық, аудандық бұқаралық ақпарат құралдарында және олардың сайттарында карантин жағдайға байланысты барлығы 2320 материал, 81 бейнеролик жарияланса, Facebook, Instagram әлеуметтік желілеріндегі парақшаларда барлығы 3705 материал орналастырылды. Өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында 78 брифинг ұйымдастырылды. Бірінші, бұқаралық ақпарат құралдарымен байланыс. Карантин кезінде облыс тұрғындарының қабылданып жатқан шаралар мен шектеулерді уақытылы ақпараттандыру мақсатында телеарна, газеттер мен интернет сайттар, ақпарат порталдарымен тығыз тұрақты байланыс орнатылған. Өздеріңіз білесіздер, қалыптасқан жағдайға байланысты күнделікті облыстық Қызылорда телеарнасында облыс әкімінің орынбасары, яғни өзімнің және облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының қатысуымен таңғы 9:30 және күнара 4:30 тікелей эфирде брифингтер беріліп келеді. Осы жерде біз журналистерге, әлеуметтік желідегі әріптестерімізге, азаматтық қоғам белсенділеріне карантиндік режимдегі шектеулер және қоғамдық қауіпсіздік шаралары туралы тұрғындарға жедел ақпарат беруде бізбен бірге уақытпен санаспай үлкен жұмыс жасап жатқандар үшін алғыс білдіреміз. Екінші, әлеуметтік желідегі жұмыстар туралы. Өздеріңіз білесіздер, қазіргі кезеңде әлеуметтік желідегі белсенді жұмыстар арқылы да тұрғындар арасында жедел ақпарат таратуға мол мүмкіндік бар. Сондықтан басқарма мен өңірлік коммуникациялар қызметі арқылы арнайы сұхбаттар, ақпаратты контенттер, видеоматериалдар, баннерлер, инфографикалар әзірленіп, олар облыс басқармалардың және қала аудан әкімдіктерінің ресми парақшаларында аймақ тұрғындары көп тіркелген Facebook, Instagram әлеуметтік желілеріндегі танымал топтарға жарияланып келеді. Үшіншіден кері байланыс туралы. 400-де 100
Кол орталыгына эсептин мерзиминде барлыгы 13766 коңгуроо түштү. Онун 86% әлеуметтік төлемдерге катысты болса, 6.8% бақылау өткізу бекеттеріне катысты болды, 7.2% кәсіпкерлік саласы және өзге де сұрақтар. Аталған кол орталықта 24 сағат кезекшілікпен түрлі сала мамандары жұмыс жасауда, тәулігіне 1000-ға жуық сұрақтар түсуде. Сонымен қатар Ішкі саясат басқармасының Facebook әлеуметтік желісіндегі нақты ақпарат парақшасы арқылы қосымша кері байланыс телефонында ұйымдастырылған. Бұл нөмірге 1 сәуірден бастап бері қарай 1016 сұрақ келіп түсті. Барлығына сала мамандарымен тиісті жауаптар берілді. Құрметті жерлестер, жалпы коронавирус инфекциясына байланысты қалыптасқан жағдай бойынша қатаң бақылауға алынған жұмыстар жүргізіліп жатыр. Облыстық, қалалық, аудандық штабтар 24 сағат жұмыс жасауда. Сіздерден тағы өтінетініміз бір ғана нәрсе: балаларға барынша абай болып, карантин шектеулері мен сақтық шараларын қатаң сақтап үйде болыңыздар дейміз. Бүгінгі таңда індеттің шыққан ошақтарының барлығы оқшауланды. Жаңа жағдайлар әлі тіркелген жоқ, бірақ біз барынша осы жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Өздеріңіздің қолдауларыңызға сүйеніп, осы қолдауларыңыз үшін біздің жеткізген өтініш пікірлерімізді дұрыс қабылдағандарыңыз үшін барлығыңызға рахмет айтамыз. Үйде болайық, біз біргеміз. Рахмет.